кезектен тыс баспана сұраған көп балалы аналарға көмектессек, заңсыз әрекетке барамыз деп ақталатын әкім қаралардың енді бұлай айтуы жөнсіз. Үкімет өкілдері жергілікті басқару органдарына аса мұқтаж жандарға шұғыл көмек көрсететіндей өкілеттілік беріпті. Яғни асыраушысынан айырылып көп балалы тәрбиелейтін жалғыз басты аналар мен денсаулық жағдайына байланысты еңбекке жарамсыз болып қалған алтын алқа иегерлерінің мәселесін шенеуніктер өз билігі шеңберінде шеше алады екен. Егер астанада өстіп жолдасымыз екеуміз тұрсақ, мен бүйтіп мүмкін очередімді күтіп те тұра беретін едік пе деп ойлаймын. Бірнеше жыл бұрын Астанаға келгенде Мәрияштың уайымы жоқ болатын. Ересек ұл-қыздар мектепке барып, көп ұзамай 7-ші баласы да өмірге келді. Тек былтыр отағасы қайтыс болғаннан кейін отбасының берекесі қашыпты. Жалғыз асыраушысынан айырылғалы алатын жәрдемақы мынадай 9 шаршы метр бөлмені жалға алуға ғана жетеді екен. Бірінен бірі сабақ жазғанда қиналады. Сосын қыз бала болып киім ауыстырып бірдеңке не алайын десе, тағы да ұлдарды далаға шыға тұрыңдаршы деп сұраймыз, өтінеміз бұлардан. Сосын қыста қатты қиналамын енді. Киім кептір алмаймын. Бүкіл үй болса түгел жерге киім іліп қоямын. Анасының қиналғанын ерте сезінген балғындар бала болып көп ойнамайды. Осы бастан бір-біріне қамқор болып өсіп жатқан бүлдіршіндердің армандары да бөлек. Біз көрмеген қазақты Кенжебек бауырымыз көрсін. Күн сайын күліп ойнап жүрсін. Бізге баспана керек. Төрт ағайын болып мамамызға үлкен үй салып береміз. Қанша намысқа тырысса да ешқайсысы жұмыс істейтін жасқа жетпеген. Осын алға тартқан алтын құрсағана, ең болмаса балалар есейгенше мемлекеттік бағдарлама шеңберінде жалға пәтер берсе дейді. Өйткені алтын алқа бойынша кезекте 8000-ші болып тұр. Әкімдіктегілер кезексіз пәтер беру заңсыз деген жаттанды желеуін алға тартады екен. Алайда үкімет өкілдері қазір шенеуніктердің өздері шешім шығаруына мүмкіндік бердік деп отыр. Ал енді жаңағыдай шынында да бір жағдай болып қалса, әкімге барса, ол енді мәслихат шешім несіне жиналысына тобына оны сол мәселені көтеріп, ол дәлелдесе, онда шешетін құқығы бар әкім. Мәрияш сияқты шеттей бала шағасымен тентіреп, биліктен жәрдем тілегендер туралы бұқаралық ақпарат құралдарында айтылып та, жазылып та жүр. Бірақ олардың мәселесі мәслихатта қаралған жайында әлі күнге мәлімет жоқ. Үкіметтен болмаса да, басқа жақта мүмкін, басқа тарапынан да кісілер мүмкін көмек беріп қалатын шығар деп үмітім бар, иә. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.